Біз қазір Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ ұлттық драма театрының алдында тұрмыз. Ғасырға жуық тарихы бар театрдың іргетасы 1926 жылы Қызылорда қаласында қаланып, 1929 жылы Алатау бөктеріне көз сүзеді. Әміре Қашаубаев, Сергей Қожамқұлов, Жұмат Шанин, Қалибек Қуанышбаев, Қанабек Бәйсейітов, Шара Женқұлова, Ыдырыс Ноғайбаев, Әнуәр Молдабеков, Манарбек Ержанов, Жүсіпбек Елебеков, Рабиға Есімжанова, Рахия Қойшыбаева, Шәкен Айманов, Сәбира Майқанова, Замзагүл Шәріпова сынды талай майталманның ізі қалған өнер ордасындағы музей сырсандық іспетті. Театр тарихы мен оның өркендеуіне үлес қосқан қаншама жанның жүріп өткен жолын айшықтайтын құндылықтар осы жерде сақталғанын біреу білсе, біреу білмес. Ал біз бүгін сахна саңлағына айналған тағы бір тұлғаның жәдігерін түгендеу үшін арнайы ат басын бұрдық. Ар мәлімет эфирде жәдігер бағдарламаса. Алдымен ішке беттейік. Музей өткеннің айнасы. Қадіріне жетпесең, кез келген заттың құны жоқ. Шаң түсірмей сақтасаң, тұнып тұрған тарих. 1968 жылы Қазақстанның халық артисі Қапан Бадыровтың ұсынысымен іргетасы қаланған театр жанындағы музейдің көрермен тек қойылым ғана көріп кетпей, өнер тарихын бағамдау үшін алар орны ерекше. Бүгінгі бағдарламаға арқау болған ксро-ның халық артисі Сәбира Майқанованың жәдігерлерін көрсетсеңіз. Иә, әрине, былай қарағанда мына тұрған міне екі бума, кәдімгі папка дейміз ғой, жарылып кетейін деп тұр деп айтуға болады, міне толып тұр. Ашып көрсек. Әрине, мұнда тұрған мінекей қазір сіз ашып жатқан әділет бұл Сәбира Майқанованың құжаттары көбіне жиналған папка. Мұна тұрған мінекей қараңыз қандай үлкен папкамыздың ішінде Сәбира Майқановаға берілген сол кездегі мақтау қағаздар ғой, почетные грамоты дейді ма, қаншама марапаттар, сол кезде қаншама қоғамдық жұмыстарға қатысты, және мынау партком дейді ғой сол кезде, сол партия жаңа комитетін басқарған кісі. Сондықтан да осындай көп деген құжаттары мінекей папкасында сақтаулы. Және мынандай керемет газет қиындылары да мұнда қарасаңыз, сонау сол 40-шы, 50-шы жылдардан бастап біраз жаңағы жәдігерлер жиналған. Сәбира Майқанованың еңбек кітапшасы 1932 жылы ашылған, латын және кирилл қарпінде толтырылған, орналасқан жері Мұхтар Әуезов атындағы ұлттық драма театрының музейі. Сәбира апайдың өнерге келуінің өзі қызықты жағдай. Ол кісі анау Қызылордадан осында келгенде кооперативный техникумға келіп түскен. Мына тұрмыстың кілті саудада деп түсінген ғой. Бірақ сауда жасап ол кісі қарқ қыла алған жоқ. Көшеде сауда жасап тұрғанда кісілердің барлығы оның жұмсақ екенін, ақша сұрай алмайтынын, заттың бағасын айта алмайтынын біліп қарызға алып кете береді екен. Сөйтіп жүргенде біздің Серке Қожамқұлов, Серағаң көреді Сәбира апайды, содан кейін Қапан Бадыров көреді, содан театрға біртіндеп шақырады. Қапан Бадыров, тоқтатуға күші жетеді, тоқтатуға тиісті. Қазақстан және КСРО халық артисі Сәбира Майқанованың сомдаған образдары бір-біріне ұқсамайды. Кәсіби білім алмаса да, қанмен келген қасиет, өнерге деген іңкәрлік актрисаны тұғырынан тайдырған жоқ. Әйгілі актер Серке Қожамқұловтың сынынан сүрінбей өтіп, 1932 жылы алғаш театр табалдырығын аттаған актриса аналар образының галереясын қалыптастырды. Әлі күнге дейін аналар образы туралы сөз қозғалғанда оның есімі бірінші аталады. Басқа қойылымдарда айтпағанда Сәбит Мұқановтың Шоқан Уәлихановын спектакліндегі Зейнеп, Ғабит Мүсіреповтың
қозы көрпеш баян сұлуындағы Мақпал, Шыңғыс Айтматовтың Ана жер анасындағы Толғанай, Мұхтар Әуезовтің Абайындағы Ұлжан, Қаракөзіндегі Мүржан рөлдері театр тарихында алтын әріппен жазылды. Сәбирамын, өмір өнері, өнері өмірі. Бәрі араласып кеткен, сахнадағы шындығы, өмірдегі тазалығы, адалығы, ұстаздығы. Осы театрдың үлкен адасы, дай болған адам еді. Сәбира Майқанованың Қаракөз спектаклінде Мүржан рөліне киген сахналық киімі, авторы Мұхтар Әуезов, орналасқан жері Мұхтар Әуезов атындағы Ұлттық драма театрының музейі. Бес жасында анасынан айырылған қаршадай қыз тағдыр тауқыметін көп көрді. Сәбира сомдаған әр рөлдің сарқылмас сағыныш пен өрілуінің сыры да өмірінің қалтарысында жатса керек. Өзі көре алмаған мейірім мен махаббат аналар образының галереясын жасауына сеп болғандай. 65 жыл ғұмырын келі сахнада өткізген актрисаның әр қойылымы күні бүгінге дейін көрермен көкейінде болса, оның спектакльге ерекше ыждахаттылықпен дайындалғанын кейінгі толқынның өзі аңыз қылып айтады. Спектакльде рөлі дайын болмай, ол сахнаға шықпайды адамдар. Сондықтан әуелім текстігін бәрі бойына сіңіріп, ол кімді қандай адам, қандай киім киетін, қандай жүріс тұрысы бар адам, соның бәрін прямо қолма-қол орындап барып, соның бәрін шындыққа айналдырып барып, көрерменнің алдына шығады. Міне соның үлкен мастері Сәбира. Сәбира апай кез келген рөлінде сол Толғанайдан бастап айтсақ, бар жанын салатын. Мына организм қалай шыдайды мына кісінің. Мынадан кейін өліп кетпей қалай жүр деген ойға қаласың. Мысалы, мен алғаш оқуға келгенде қазгуға оқуға түскен Мехматқа. Соны театрға келдім, көрейін деп. Театрға келгенде бірінші көрген спектаклім Ана жер ана болды. Соң кейін Ана жер ана болды. Сол спектакльде Сәбира апайдың сол рөлін көргенен кейін театр мені ана жақтан қазгөден документімді алып театральный студияға келіп түскен. Сәбира Майқанованың естелігінен: ол уақыттарда театрда менен жас ешкім болмады. Комсомол, пионерлердің ғана рөлдерін орындадым. Құжат деген пьесада Роза деген кішкентай пионер қызды ойнадым. Бұл екінші рөлім еді. Әкем болып Қалекей ойнады. Бұл сахналық костюмнің айтары көп. Бірден көз алдыңызға Шыңғыс Айтматовтың Ана жер анасындағы Толғанай образы келген шығар. Театр табалдырығын Бейімбет Майлиннің майдандағы Алтынай рөлімен аттаған саңлақ сан алуан кейіпкердің кемеліне келтіріп сонда. Алайда Толғанайдың тұғыры биік еді. Аталған рөл үшін сіңірген еңбегі бағаланып, 1967 жылы мемлекеттік сыйлық берілді. Майқанованың Ана жер ана спектаклінде Толғанай рөліне киген сахналық киімі, авторы Шыңғыс Айтматов, режиссері Әзірбайжан Мәмбетов, композиторы Ғазиза Жұбанова. Қойылым алғаш рет 1964 жылы 7 наурызда сахналанды. Орналасқан жері Мұхтар Әуезов атындағы Ұлттық драма театрының музейі.
Мұхтар Әуезов атындағы қазақ ұлттық драма театрының мінекей музейінде керемет осындай стендтар дейміз ба орналасқан. Мұндағы мына көріп тұрғаныңыз бұл сонау 60-шы жылдарды қамтиды. 60-шы жылдар театрда әр бас режиссер сонымен қатар бүкіл осы театрды басқарған Мәмбетовтың дәуірі дейміз. КСРО халық артисі Әзербайжан Мәмбетовтың кезеңінде мінекей Әзекеңнің өзі режиссері, авторы Шыңғыс Айтматовтың Ана жер ана қойылымынан осы жерде кішкене көрініс. Әшірбек Сығайдың естелігінен толғанайды жер тарпыған тұлпардай дүбірлетіп толғай дәуге қайран біздің Сәбира апа. Сілтесін қараш, көсілуінің бақшы сабазының темперамент, дыхание, вдохновение, топырақтың дәл өзінен өніп шыққан хас таланты осы. Шын асылың, бар абзалың осындай-ақ болар. Түрі бөлек зауық, жөні бөлек шабытыңның апатай. 11 ақпан 1978 жыл. Еші толғанай, кенжіме, ренішім айша, жатсың қаналдым. Жатсың қаналдым айша. Япырау, сонда алмаяқ кете бермегеніме күліп өпкедей жатсым. Өз ол жаным тарғамайды. Біреулер мысалы ылғи военный рөл ойнайды, біреулер комедия ойнайды, біреулер драма, трагедия ойнайды. Сәбира апайда жанр жоқ, ол комедия, келіндер көтерілісі, трагедия, ана жер ана. Вот, көрдің ба қандай? Осы жер мен көктей арасы. Ана жер ана қандай, келіндер көтерілісі қандай. Мұна тұрған жаңағы Найзағай спектакліндегі Сәбир апаның образдағы мінекей сөреті. Ал мұна біз кейін айтып өтеміз жаңағы Қобыланды спектаклінде Көкілән рөліндегі кереметті, енді гримді қарасаңыз шығандай. Иә, адам танымайды. Сондай керемет, керемет суреттері. Бұлар әрине көбіне жаңағы сол кезде түп нұсқасы деп айтамыз, сонымен қатар мынандай картонға жабыстырылған мінекей 40-шы жылдардағы қандай суреттер. Яшайкаларының жиналысы. Танка ұсынау! Танка ұсынау түрекет! Яшайка деген сөз бөп пәкет! Дүния пәленің бөп сөз Яшайкадан шығып отырған жоқ ба? Бізді майкөт қылған осы Яшайка! Түтмұрт қайнағаны кампус қылғанда сол жашайка? Әлгі тұрылдақты қыз ұстамай кетіп айдатқанда сол жашайка мәтті мә? Ерекше болмыс иесі толғанаймен ақ талайды таң қалдырды. 1936 жылы және 1958 жылдары Мәскеуде өткен қазақ өнері мен әдебиетінің 10 күндігінде Мұхтар Әуезов труппасының құрамында бірнеше халықаралық театр фестивальдеріне қатысып, дүние жүзіне халқының да, өзінің де атын мәшһүр етті. Мына тұрған суреттер, бұл нағыз тарихи суреттер деуге болады. Қараңыз, керемет суреттер. Мынау бүкіл театрдың сол кездегі аруларының бірге отырып түскен суреті. Мұнда қараңыз, КСРО халық артистері Сәбира Майқанова, Шолпан Жандарбекова, Хадиша Бөкеева, Қазақстанның халық артисі Бекен Рибова, Зәмзәгүл Шәріпова және Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Хабиба Елебекова. Керемет образдар мен театрдың музейінің тарихында қалған қаншама мінекей әйелдердің, сұлулардың, аналардың галереясын жасаған мықты актрисалардың осылай бірге топтасып түскен суреті әрине жәдігер деуге болады. Актрисаның кинодағы рөлдері де бір төбе. Қыз Жібектегі Ғамқа, Махаббат туралы аңыз фильміндегі Мақпал, Теңіз дауындағы Балықшы әйел, Біз осында тұрамыз кинокартинасындағы Торғын мен тағы басқа көптеген рөлдері қазақ киносының қорындағы қайталанбас образдар. Шөл есі қамбарау, шөл есі қамбарау.
Сәуір апай келгенде театр жастар аяғымызда тік тұратымыз. Сериалдар өткенде қабырғада тұра қалатымыз. Соның бәрі тәртіпке үйреткен өздері. Сол тәртіпті біз сол сақтап қалдық. Оларды мектеп қаз азайды. Сахнада болсын, өмірде болсын, шындығы бол. Сахнада қимылы, әр қимылы шындық. Еркіндік. Актерлығы не керек? Еркіндік керек. Қазіргі актерлығы не жетіспей жатыр? Еркіндік жетіспей жатыр. Сөзді түсініп айтып жетіспей жатыр. Оның басқа қырын айтпай, адамдардың барлығын ат қойып алатын. Мысалы, қандай аттар дейсіз көй, Әнуар Молдабековке баскесер дейді. Мінезіне байланысты, тілектес мейрамқа өлмес дейді. Аты тілектес, оны өлмес деп қойады. Сол сияқты бізде Баядыл деген жұмыс істеген, о Баядылға ауқади. Немене ауқади? О ешкім түсінбейді. Тұңғышбайға персиян дейді. Мысалы, маған қайнаға дейді. Оны менен басқа ешкім түсінбейді. О қайнаға дейдіне, о кісі алғаш келін болғанда біздің ауылға түскен екен. Мен баламын ғой о кісіге. Неге десем, менің қайын жұртымның өкілісің дейді. Дулат Исабековтың арна өлімінен үзінді. Алып ана, асыл ана, дүрана. Кім екенін халқым менен сұрама. Жан досылай демеуге әсет бола ма? Болса өзі сахналы құлама. Жазушы Дулат Исабеков актрисаға мұрагерлер драмасын арнап. Осы пьеса бойынша қойылған спектакльде Майқанова басты рөл Салихан ойнады. Ал суретші Гүлфайроз Исмаилова актрисаның бейнесін қылғаламына арқау етті. Майлы бояумен салынған құнды картина театр музейінде сақтаулы. Сол құнды жәдігерді де көрерменге таныстыруды жөн көрдік. Тағдыр жолы бірден басынан сипамаса да, актриса сіңілісі Зағипаны тістелеп жүріп өсірді. Еңбектен қашқан жоқ, сатушы да болды. Айналасынан көрген жақсылығын да жауапсыз қалдырған жоқ. Өзі де өмірінің соңына дейін ізінен ергеннің бәріне ана бола білді. Елгеннің жөні осы деп басын тымиып те кеткен жоқ. Өзіне ғана тән паң мінезбен бағасын асыра білді. Өрікпі бөрлік те көрсеткен жоқ. Шынайы шыншылдығы мен өнердің шыңына көтерілді. Ол үшін Сәбира шын еді. Тағы да айтып кетуге болады, нағыз Сәбира апамның терісінген Шоқан Уәлиханов спектакліндегі Зейнеп рөлінде киген сахналық киім. Сол күйімінікі сақтаулы. Мына тұрған сахналық киімнің өзі, мен айтар едім, керемет. Өйткені мына тұрған оюлары, бұның бәрі зерделеніп тоқылған. Қазіргі таңда мынандай оюларды кездестіру мүмкін емес деп айтуға болады. Өйткені бір ерекшелігі бұл сонау Шәкен Аймановтың режиссерлік еткен кезеңі осы 58-ші жылдар. Соның алдында осы Қазақстан жеріне келіп, Ресей киностудиясы фильм түсіре бастаған. Мінекі сол кезде бірнеше костюмдерді Шәкен Айманов театрға өзіне алып алған деген бір мәліметтер бар. Әрине оның да дәлелі жоқ шығар, бірақтан да кездеседі осында керемет сахналық киімдер. Мұның өзі, қарасаңыз, бұл кәдімгі біздің цехта тігілмеген. Өте әдемі. Барқытының өзі қазіргі мінекі осы кезген дейін сақтаулы соғалып тұр. Кішкене ғана астарын біз өзгерткен, өткені ескірген ғой жылдар өтіп. Және де оюлары сол табиғаттың бір орнаменттер алынған оюлары. Ал енді кимешегінің өзін қарасаңыз, көбіне сондай дәлелдер бар. Кимешектерді, бас киімдерді осы өзіміздің ірі тұлғаларымыз
Сәбира Майқанова, Бекен Римова, Хабиба Елебековалар өздері қолымен тіккен деген. Мінекі осындай бірнеше кемекшіктеріміз біздің театр музейінің қорында құнды жәдігерлердің қатарында деп айтуға болады. Жан-Қимақ деген спектакл болды. Шапай жол қашып қойды. Кімнің? Алтын шаш шағанның сонда ойнады, аналарды. Сонан кейін, науқастанғанан кейін, театрға келген жоқ. Сәбира мәңгілік. Сәбираның еңбегі тарихта қалған. Театр барда Сәбира бар. Сәбира театр. Сәбираның өзі бір театр. Сахнада сан мың әртіс өнер көрсеткенмен ішінде маңдайы жарқырап дара туғандар болады. Олар талантын былай қойғанда, ешкінге ұқсамайтын болмысымен өз бейгін бағындырғандар. Сол бейгінен түспей кейінгілерге жолбағдар бола білгендер. Сәбира Майқанова сондай тұлға. Сондай образдары бір-бір мектеп, жүріп өткен жолы өнеге. Мәңгілік ешкім жоқ. Бәрінің дәурен өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.